Құрметті телекөрермендер, Таң Шолпан бағдарламасы тікелей эфирде жалғасады және қонақжай төрімізге келіп жайғасқан тағы да қонақтарымыз бар. Астана қаласында өтіп жатқан түрлі іс-шаралар дегі өте көп. Соның бірі ұлттық спорттан Қазақстан чемпионаты өтіп жатыр. Бүгін бізде қонақта ұлттық спорт қауымдастығының атқарушы директоры Рахат Жақсыбай. Қош келдіңіз, Рахат. Ассаламу алейкум. Сондай-ақ еліміздің мақтаныштары чемпиондар деп айтайық. Жамбату бойынша ересектер құрама командасының капитаны Елдос Бадашев. Түрлі Азия ойындарының Қазақстанның чемпионы. Сондай-ақ бізде бүгін қонақта Темірхан Иманғалиев және Талғат Омарбаев. Темірхан бізде теңге ілу бойынша еліміздің намысын әлемдік деңгейде қорғап жүрген спортшыларымыздың бірі. Ал Талғат мырза бізде Жамбату бойынша кереметтей құралайды көзге атқан мерген спортшыларымыздың. Оның үстіне Талғат ағамыз су жаңа чемпион екен Жамбатудан. Қашан чемпион болыпты Гүлнұр? Кеше ғана. Құтты болсын. Біздің елімізде ұлттық спорт түрі, оның ішінде жамбатуды дамыту жолында көптеген жұмыстар жүргізіліп жатыр. Осы жөнінде жалпы ұлттық спорт түрлеріне тоқтала отырыңыздаршы. Не өзгерістер болып жатыр, не жаңа алға жетелейтін қандай жұмыстар жүріп жатыр. Қысқа ғана жалпы бір шолу жасайын. Негізгі жамбатуға байланысты дүниені Елдос және бүгінгі су жаңа чемпиондарымыз айтсын. Негіз енді дәл осы сәтте Қазақстан чемпионаты өтіп жатыр. Төрт түрлі спорттың түрінен, ұлттық спорттың түрі. Аударыспақ, теңгелу, жамбату және көп бар. Қазір осының ең соңғы бір кезеңдеріне келіп қалдық. Негізгі үш спорт түрі бойынша чемпиондар анықталды. Жамбату, теңгелу, аударыспақ. Бітті ғой бізде. Ал ендігі бір сәт ол көкпардың финалы 6 шілде күні Астананың мерейтойында. Керемет, расымен де енді қалай өтіп жатыр жарыс? Қандай деңгейде өтіп жатыр? Қалай болды? Жарыс енді жалпы былтырғы жылдарға қарағанда биылғы жыл өте керемет өтті. Деңгейіне қарағанда деңгейі де керемет өтті биылғы жылды. Барлық облыстар спортшыларын дайындап алып келіпті. Соған қарай кешегі додамыз тартысты болды. Оның арасында енді Қарағандыдан Талғат ағамыз деп айтсақ болады. Бұл кісінің жасы 44 жаста. Әлі спортпен шұғылданып, кешегі жастарға көрсетті. Үлгісін өзінің дайындығын осындай жаста да атпен шауып атып, чемпион болған мүмкіндік бар. Жаста шектеу жоқ қой бізде. Сонымен жастарға үлгі көрсетіп, енді оны жастарды кеше қатысты барлығының дайындықтары мықты болып келген. Былтырғы ғанында биылғы чемпионатымыз керемет өтті. Барлығы мықты дайындалып, кеше тартысты болып. Енді бұл жерде жамбы деген өзі спорт сондай артында келеатқан спортшы бірінші орын алып кетуі мүмкін. Дайындығына қарай кеше жамбыға тигізген жалғыз осы кісі болды. Талғат аға, енді жүзден жүйрік атандыңыз. Бұл бап па жоқ әлде бақ па? Бабыңыз келесі тұр ма жоқ әлде бағыңыз жанып кетті ма? Бақ та бар, бап та бар. Енді қашаннан бері айналысып жүрсі осы жамбатумен? 2014-тен бастап. 4 жылдың көлемі болды. 40-тан бастадыңыз ғой демек? 40-та қамал ұзар деп 40-тан бастаған екен ағамыз. Жамбату спорты өзі алғашқысы 2004-те басталған. Алғашқы спортшылар осы біз басында бастаған осы кісі бәріміз бірге бастаған. Оның ішінде 28 спортшы Қазақстанда дайындалған еді. Оның арасында қалған қазіргі таңда 4 жылда 4-5-еуміз ақ қалдық. Былай айтқанда қалғаны тастап кетті. Кейін жастарда қосылып жатыр. Жамбатуға деген қызығушылық расымен де қазір жастардың арасында ерекше бір қызығушылық тудырып отыр. Өйткені аттың үстінде шауып келе жатыр. Жастар көп айналысып жатыр. Қыз балдар айналысып жатыр қазір көп нәрсе. Енді сіз Талғат аға, сіз 44-темін деп отырсыз. Енді жалпы ең үлкен жас қанша осы жамбатуда? Ең үлкен сізде болмаса? Мен қателеспесем елімізде бар ау деме? Қызылорда өңірінде 48 жаста Бекқали. Былтыр ол кісі жүлдегер болған. Осы чемпионат Қазақстанымызда. Өскеменнен Ерлан деген ағамыз бар. Бәрін айтты бірін айтты, енді теңге алу емес, теңге ілу. Темірхан, қалай болды биылғы жарыс? Биылғы жарыс өте қызықты өтті, тартысты болды. Мағжандар қайда мағжандар? Жас жігіттер. Мағжандарды осып кетті ме? Осып кетті ме? Алланың қалауымен
міне бүгін чемпион болып алдарына келіп отырмын. Қайырлы таң деймін бәріңізге. Рахмет алдын ала сол алған қалауы. Енді ағайларымыздың арқасы, бір жағы өзіміздің дайындық облысымызда өткен. Соның арқасында деп ойлаймын. Рахат, енді жасыратын жоқ, кеше тіпті Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрлігінің ұйымдастыруымен Ұлы дала фестивалі, яғни ұлттық спорт түрлерінен бүкіл еліміз бойынша ірікті турнирлер енді басталды, кеше жалауын желбіретті. Сол кезде Бекболат аға өз сөзінде айтты. Расымен, бұрындары біз ұлттық спорт дегенді, көкпар дегенді, мына жамбату, теңгеру дегенді әрбір жерден бір жылына бір екі ақ рет, үш ақ рет көруші едік дейді. Қазіргі уақытта белең алып, кәдімгі бокс сияқты, футбол сияқты керемет деңгейде ұйымдастырылып жатыр. Бұл біздің еліміздің тәуелсіздігінің, егемендігінің белгісі деді. Дұрыс айтасыз, Жансерік. Бұл жерде міндетті түрде тәуелсіздігіміздің арқасы дейтін сөзді міндетті түрде айтуымыз керек, себебі өзіміздің қолымыз өзімізге жетіп, ұлттық спортымызды, ұлттық дәстүрімізді насихаттауға қолымызға алуға мүмкіндік туып жатыр. Және жаңа сөз барысында да айттық қой, мына бұл шаралардың барлығы анау ең басында мына маусым ашар бірінші екінші маусымда басталған теңгелу мен аударыспақтан Азия чемпионаты да осы Астана күнінің 20 жылдығына арналған еді. Біздің биылғы барлық шарамыз осы медел мен мерекенің аясында өтіп жатыр. Тиісінше бұл Астанамыз да біздің өзіміз қолымыз жетіп таңдаған Астанамыз ғой. Сондықтан бұл Астанада той тойлану керек, бұл Астананың мерейтойында әртүрлі шаралар өту керек, сондықтан ұлттық спорт қауымдастығы да осыған үлесін қосып жатыр. Және бір ерекшелік айтайын осы жылдағы чемпионатта. Бұрын енді ұлттық спорт деген кезде тек оңтүстік өңірлер айтылатын. Биылғы чемпионаттың ерекшелігінде міне Ақтөбе, Қарағанды, оңтүстік Қазақстан облысы, Жамбыл және басқа да облыстардың спортшылары жеңіске жетіп жатыр. Бұл не деген сөз? Яғни ұлттық спорт тек қана бір өңірдің ғана бір кең дамыған деп айтпаймыз. Барлық өңірде өзіндік бір қанатын жайып, белгілі бір спортшылар жетістікке жетіп жатыр деген сөзді айтсақ болады. Енді ұлттық спорттағы ең бір көрермен талқылап тұрып тамашалайтын айбар қан қыздырар ол енді бәйге. Сонымен қатар көкпар жасыратын жоқ. Бізде қазір іріктеу турнирлері өтті ғой, іріктеу кезеңдері. Енді бізде финал, жартылай финал қашанға жоспарланып отыр? 6-сына? Иә, міне 5-6 күні, бізде 5 күні, яғни бүгін. Бүгін. Бүгін дәл осы сәтте 4-ші орыннан былай қарай орындардың барлығына іріктеу жаңағы орындарды анықтау сайыстар өтеді. Ал 6-шы шілде Астананың туған күнінде, Астананың мерейтойында бізде Қазанат ипподромында ең үлкен шара өтеді. Сағат нешеде бастаймыз? Түстен кейін сағат 2-ден бастаймыз. 2-де бастаймыз. Астана қонақтары мен Астананың тұрғындарын осы бір шараға, ұлттық шараға келіп, жанкер болып, көрермен болуға шақырамыз. Иә, ең қызықты, ең тартысты бәйге өтейін тұрғын. Иә, көкпар енді қанша қазір үздіктер қатарында кімдер бар? Міндетті түрде Әулиеата құрамасы бар шығар. Түркістан облысы болды ғой жаңа. Түркістан облысы мен Әулиеата командасы Тараз облысы. Финалда кездесті. Финалда кездесті. 3-ші, 4-ші орын үшін. 3-ші, 4-ші Маңғыстау облысы мен Қызылорда облысы. Ал керек болса, қандай 4 командаға шықты. Иә, осы 2 ойыннан кейін бәйге болады. Астана Кубогіне. Мұнда Астана қаласының әкімдігін атап өтуіміз керек, осы бір жүлдені тағайындаған 20 миллион теңге жалпы жүлде қоры. Оның ішінде енді 20 жылдыққа болғандықтан біз мына аламан бәйгеде бірінші орында 20 мың доллар деп символикалық түрде алдық. Екі түрінен болады. Кіші аламан, үлкен аламан. 25 шақырым, 16 шақырым. Сондықтан қан қыздыратын, енді қазақтың бір жақсы сөзі бар, той тойлаған кезде айтады, ат шаптырдық деп. Міндетті түрде. Сондықтан енді Астананың кубогінде, Астананың тойында, Астана кубогі үшін. Енді бәйгеге 16 шақырым қанша ат тіркелді? Бүгін осы аттардың әлі ашық қой негізі тіркелу. Бүгін соңғы күні. Өйткені көбінесе біздің ұлттық спорттың маңайында жүрген ат баптаған жігіттер тақаған кезде келеді. Иә, ат бәйгелердің бұл өзіндік бір тактикасы. Иә, сыры деп айтсақ болады. Өйткені қарсыластарының сәйгүлігін қосатын атын білмеуін барынша соңына дейін тақайтын жағдай бар. Бүгін енді сол аттардың соңғы бір легінің тіркелуі. Негізі жоспар бойынша Қазақстанның барлық өңірінен аттар қатысуы тиіс деп күтіп отырмыз. Жансерік, енді Талғат мырза келіп отыр, Темірхан келіп отыр. Енді осы жамбату мен теңге алудың қолдарында өздерінің жаңағы дүниелермен келіпті жаңағы. Иә. Садақ сияқты ма? Қалай өзің бір тәсілдерін көрсетсеңіздер? Бұл садақ Белоруссиядан арнайы алғызғанбыз. Мынау оқты. Тоже сол жақтан арнайы алғызғанбыз. Мынау енді қысқа садақ. Аттың үстіне шабатын садақ осындай кішкене қысқа болу керек. Мынау атқа
Өте жеңіл, өте ыңғайлы. Неге Украинадан алдырдыңыздар? Беларусиядан бізде жасалмайды? Елде жасалмайды ғой, соған қарағанда соның бәрін сырттан алып келіп жатыр. Қазір енді бізде әлі онша. Басқа елдерде садақтар, бұл Венгрияда жасалған садақтар. Россиядан жасайды. Өйткені жаңа айттық қой, 2014 жылы ғана бұл іс кәдімгідей бір үлкен қолға алына бастады. Тиісінше енді біздің елімізде жасайтын кісілер бар. Бірақ сан аз, және ол кісілерге әзір бағасы қымбаттау түседі, және олар ұзақтау жасайды. Шансер, абайлашы, алдында операторы тұрды. Өте қауіпті. Енді, иә, білемін ғой, операторларға енді мен атап қоймаспын енді. Олай тарта алмайды шығарсыз, олай тарта алмайсыз. Сіз көрсетіңізші, байна бұл тарту негізі. Иә, мен қазір енді көрермендерге көрінсін деп байна көрсетіп қалам, негізінен расымен де ұстаған кезде. Сол кезде аттың үстінде шауып келе жатып, осыны осылай дәлдеп тигізу. Бұл былай дайын болып келмейміз ғой, неде тұрады ғой? Қорамсада тұрады. Қорамсадан шауып келе жатып, уақытқа одан қалса, иә, бұны қойып жараларда бар ғой, қорамсаққа қол салып дейтін сөз бар ғой. Иә, мынаған салып, бұны тартып дәлдеп елу керексіз. Гүлеке, мүмкін дайындалып тұрсыз. Одан қараса. Жоқ, сен. Бірінші сен баста. Одан қарағанда еще бірнеше нысананы атасыз. Оны ол жерде оқты алып, атып жібергеннен кейін екінші оқты оқтау керек болады. Солысы қиын. Соған нағыз жаттығу жасайды. Нағыз батырлықты, нағыз шапшаңдылықты, қара күшті талап ететін бірден бір спорт түрі ғой жамбату деген. Анау жауынгерлік заманда расымен де жамбатушыларымыз ерекше бағаланған ғой, өйткені аттың үстінде шауып жүріп жауларды қырып жойған. Жау көп болмасын енді біздің елімізде. Бейбітшілік заман болсын. Бейбітшілік заман болсын. Бұл енді қазір спортқа айналған ғой, түрі ғой. Бұл жерде екі мергендікті екіге бөледі өзі жалпы. Қол мерген дейді, көз мерген дейді. Көбінде мына классикалық түрде көз мергендік қажет болады, өйткені ұзақ дәлдейді, иә. Ұзақ тұрады, уақыт береді. Ал мына дәстүрлі садақта көбінде қол мерген болады. Интуитивті түрде әбден жаттыққан күйде. Мына негізі қол аттың үстінде отыр деген бәрі қазір қалыптасып кеткен шығар, ол жағынан ешқандай мәселе жоқ, тек қана көз ғана жұмыс істейтін шығар, қазір көзбен дәлдеу, аннан барлығы автоматты түрде. Қолда енді автоматты түрде ондағы жаттығу жасау керек қой оны. Теңге алу да оңай емес сияқты. Теңге ілейікші, алмай ақ қояйықшы. А теңге ілеміз, теңге ілеміз. Алып ертең жем қорып көтереміз, Гүлнұр. Теңгені алып та ілеміз. Иә, қымбатты телекөрермендер, біз тікелей эфирдеміз, уақыт өте шектеулі. Бүгін бізде арнайы қонақ болып келіп отырған ұлттық спорт қауымдастығының атқарушы директоры Рахат Жақсыбай, сондай ақ біздің еліміздің мақтаныштары Талғат Омарбаев, Темірхан Иманғалиев және Елдос Бадаш. Алыстап кетпеңіздер, біз сіздерге тек қана жақсылық тілейміз. Астана қаласының 20 жылы құтты болсын. Дәл қазір біздің арнамызда жарнама уақыты.